Мұнайлы өңірде жыл басынан бері мал ұрлығына қатысты 9 қылмыстық іс тіркелген. Оның 2-і ғана ашылған. Себебі ұры алыстан келмегенмен мал алысқа кетіп жатыр. Ал шекара асып кеткендерді ұстауға құзырлы органдардың құрығы жете бермейді. Ауыл жұртының жанайқайын Гүлшат Арыстанбекқызы жеткізеді. Индер ауданының тұрғыны Айтқали Жалиевтің үйірінде жүрген төрт бас жылқысы біртінде оққа шықты. Екеуінің қарнын жарып, бас сирағын сол жерге қалдырып, етін көлікке тиеп әкеткен. Ал мына бір сіресіп жатқан тайды ұрылар атып алғанымен сол күйі қалдырған. Январ айын аяғына екі бас жылқы кетті. Осында атып алып кеткен орында сойып, тек бас мен сирағы қалды, соны таптық. Аянда одан кейін осы ғой енді. Кешегі күнге телефонға WhatsApp-қа келді. Сұрап отасын көрген сұрап таныдық қой енді. Жыл басынан бері Индер ауданынан 15 адамның 30-ға тарта жылқысы қолды болыпты. Өздері іздегенімен күдік барда айғақ жоқ. Оңай олжаға құныққандар қасқырдан бетер. Қара малдың обалына да қарайтын емес. Тіпті желіні жетіп тұрған буаз биелерді бауыздап, ішін жарып қолынын ақтарып кете берген. Бір биені атып тұрған да, мысалы осы биені екі басқа жатады да. Аняққа барасында аняққа әлі жатыр. Сергелденге түскен мал иелері арыздарын кімге айтарын білмей дал. Ал істі бір-біріне сілтеген Атырау мен Батыс Қазақстан облысының полиция департаменттері малды жайылымға жіберген шаруалар өздері кінәлі дегенді алға тартады. Алтын шаруашылығы екі облыстың ортасында тұр шекарада, былай айтқанда. Ал манағы органдарға шағымданғанда жылқы келеді де манағы атылған жері Орал облысының жері. Орал облысының несі келсе жер біздікі, мал біздікі емес дейді. Көріп отырсыз, іс содан жүрмей тұрпады. Ал шындығына келгенде бір Қазақстанда отырып бір неден екіге бөлінеді деген ол болмайтын іс қой. Облыс бойынша ұрлық Индер, Қызылқоға және Құрманғазы аудандарында өршіп барады. Полиция департаменті берген ақпаратқа сәйкес тек биылдың өзінде барынташылықпен айналысқан 27 күдікті ұсталып 61 бас жылқы иелеріне қайтарылған. Бірақ барынташылар айылын жияр емес.